Иран несі қалай деп Онда тұрды? Галочка тұра ма, жасыл сондай бірдеңке? Қойшы. Жоқ қой ол. Достар, серьезно айтып отырмын ғой, мен оны таба алмаймын деймін. Айтын, жаза салыңыздаршы маған, жіберсін деп. Или ол андай топта бар ма, топта? Бар шығар ол. Ол железно топта жүрген жігіт қой негізі, иә, күнде ойнайды. Мен батл ойнамаймын ше, девушка. Бір досыммен ойнап жатқан едім, сізге подписка істеп қойдым, біраздан кейін кіремін, иә? Мхм, бопты. Сіздер тастап қоя салыңыз маған. Тастадым. Аха. Рейтингта 22-де тұр ғой дейді, Алмас Есенхан деген жігіт дейді. Е, ол андайды өшіріп тастаған бар бәле ғой. Маған подписка істесін да, Алмасқа айтсаңдаршы. Ол біреумен стримде отқан сияқты ғой. Алмас бесходящий тастадым. Мен оған подписка істеп қойдым, Алмасқа. Енді ол маған тастаса болды. Хотя бы 99-рейтингқа кіру үшін қанша теңге керек, е? Таба алмай жатыр сені дейді. Мен тастап қойдым ғой подписка. Подписка дейді, оны қайтып іздеймін енді мен? Білмеймін. Ерғали деген ба? А? Мә, шеше, түсінбейсің ғой, короче. Брат, мен анау Алмас деген жігіт таппай жатқан ғой ше. Ойнаймыз, иә? бір бірімізді таппай отқанбыз. Алмасты таппай жатырмын мен. Мен таппай жатырмын мен, бірақ Алмасқа подписка істеп қойдым. Подписка деген білесің ба? Подписка. Ойнамаймын дейді. А, болды, болды онда, онда болды. Мен не үшін мына жақта басқа А, болды, болды онда. Не дейді? Онда болды. Жоқ, мен восходящий 24 деп тұрған жерде мен ондай өйтіп таба алмаймын мені. Сені тауып тұр ғой бұл, саған подписка істеп тұр ғой. Енді болды ғой, енді маған жібермей ма енді? Жібере алмай жатыр ма, сондай ғой бұл. Білмеймін мен, короче, серьезно, достар, мен. Ассалаумағалейкум, қалайсыңдар? Ассалам. Ебан, сен қабылдайды деп ойламадық. Брат, мен бір Отырып, нәрсе отырып сұрайын басып деп едім. қалдық қой. Түсінесіңдер ма жақсы? Примерно, примерно. Примерно деген уже болмайды ша. Қалай жағдай? Маған мынау Ера деген баланы таба алмай жатырмын да, соны қалай тапсам болады? Ераға сенің рейтингің жетпейді ау, родной. А, қойшы, оған рейтинг болу керек па? Аха. А, в общем, ойнай алмаймын. Болмаса андай бір біріңе подписанный болсыңдар, ойнай бересіңдер. Бұл маған подписаться. Енді қайтып подписаться етемін мен оған, эфирден шығып қайтадан кіру керек. Эфирден шығасың, Ера деген табасың, соны подписать етесің. На, все, все, от души, родной, жақсы онда. Достар, бексің деп жатсың ба? Ай. У тебя есть парень? Дұрыс қой енді. Е, тоқта, У тоқта, тебя есть тоқта. парень? Тоқта, тоқта, қыздар. Парень болады ғой, жігіт деген парень ғой. Друг Твой десеңші. парень? Любовь? Парень, друг екеуі бір ғой, не аласыңдар? Нет, не бір емес, нет. У тебя есть парень, Ера? Нет, парень. Мөлдірейді неге жанарың, ай? Ананы көрші, ойнап кетті ау деймін, походу. Ойнап отыр ғой міне. Ойнап отқан жоқ қой, әшейін отыр. Жазып, біз Алмас күтіп отыр. Мөлдіреген ненің жанарым ай, жанарым ай. Достар, қазір позор болып ұтылып қалмайық. Батыл басталғаннан бастап лайкты басып, потолок қылыңыздар. Қыздардың бәріне отказ жасап тастадым. Жіберші, кір. Қазір мен Эран қабылдаймын ғой. Мына таппай жатыр. Эран қабылдаймын ғой, сен отыр да, «Ассалаумағалейкум, бауырым, мен ғой Алмас» деген деп не істе ше. Жоқ. Жоқ, пофиг қой, кеш очки тақ, очки тақ та, андай ебан сәл андай түріңді ешектау ғой. Ә, міне, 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 андай базарда картошка сататын апаларға келіп тұр түрің. Қазір жіберсін бірінші. Ассалаумағалейкум, бауырым. Уағалейкум ассалам, бауырым. Күттіріп қойдың ғой, досым. Ә, кел, бауырым, батыл ойнайық. Бәрі Алмас, Алмас деп, Ердәулет болады есім. Талғат болады. Кел, батыл ойнайық. Батыл ойнайық, батыл. Батыл ойнайық, аға, батыл. Қай жылғысың, бауырым? 98. Достар, экранды кілттен басамыз, достар. Достар, достар, қалай? Солай, солай, солай. Е, мен, досым, бірінші рет кіріп тұрмын просто ше. А, бірінші рет кіріп тұрсың ба? Екінші, жоқ, екінші күн, екінші күн екен ғой. Болды, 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 үйретемін ғой, брат, сұрай бер, білмеген сұрай бер. Ол емес дейді. Соны жаңа сен зорға Алмас па таптым ғой. Есімің, брат? Иә. А, осы достар, экранды реттен басамыз. Мына ортада қызылды көріп тұрсың ба, сызықты? Сызық. Иә, иә. Қызыл былай қарай кетсе, мен ұтамын, былай қарай кетсе, сен ұтасың ғой. Жоқ, ақа, Не оны болды, не оны болды? түсіндім. Тикток. Ақа, тикток. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум, бауырым. Алейкум салам, қалайсың, брат? Жақсы. Өз тиктоктарыңды түсінбеймін деймін. Анау досым азаннан кешке дейін отырады. А, үйретемін, брат, үйретемін, еш уайымдама, білмегенін сұрай беріңдер. Болды, болды, жақсы, сәттілік, бауырым. Болды, Біз енді малдамыз, бауырым. Мен өзім мал бағамын. Түсінбеймін бұндай тикток жаңа интернет деген бәлелерді ше. А, брат, мен де базарда істегенмін, үйреніп кетесің, брат, үйреніп кетесің. Мен де саудада істегенмін ғой. Мен де басында бір ай жүрдім, 1,5 ай жүрдім, сөйтіп үйреніп кеттім ғой. Дұрыс, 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 бауырым, красавчик. Қазір енді сендердің замандарың ғой, ұрсаңдаршы. Болды. Интернеттің дамыған заман. Біз енді Қай мен жылғысың, өзім брат, сен? Есімің қай жылғы, есімің кім? Мен Абзал есімім. Абзал. А, қай жылғысың? Қасапшы болып жұмыс істеймін. Мен 90-жылғымын, бауырым. А, братан болады екенсің онда. Келді, келді, достар, келді. 2 икс, достар, 2 икс, достар, 2 икс, достар. Келді, достар. Тана да өтейік, достар. Ой, тұршы, мен ойнап берейінші саған. Достар, келді. Мен досыммен ойнап берейінші. Келді, достар. Достар, келді. 90-шы, братан болады екенсің ғой, 90-жыл болсаң. Достар, 40 роза, достар. Достар, 40 роза, достар. Достар. Достар, достар, жүрсің. Жүрсің қайда, бірге еді ғой жанымыз, еске алысы болсын. 2 икс, достар, 2 икс, 2 икс. Достар, өттік, достар. Достар, өттік, достар. Достар, күтеміз, достар. Жібер, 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 жібер. Қай қаладасың, брат, қай қаладасың? Достар, ұтыламыз ба, не? Еба, достар. Достар, бүйтейікші. Достар, жіберіңдерші. Ой, Айдана, рахмет, Айдана, рахмет, Айдана! Ой, Айдана! У, айым, рахмет, айым, Айдана, Айдана. 2 икс, достар, 2 икс. Дубай, рахмет, Дубай, сеньора! Братан, рахмет, братан. Айдана. Джакс, от души, родной, Джакс. Доча, рахмет, доча, доча. Айдана, Айдана. Қазір 2 икстен өтіп алайын, брат, әңгіме айтамын қазір. Айым, рахмет, айым. Опрос, донат, модераторлар, опрос қоя бермеңдерші, модераторлар. Не болды? Мә, өзің ойнай бер. Амангелді, рахмет, Амангелді. Ойын ұшып кетті ғой. Рахмет, рахмет, достар. Айым, рахмет, айым. Жақсылық. Рахман, рахмет, рахмет. Айым, рахмет. Жақсылық, Розаға рахмет. Достар, экранды реттен басамыз. Брат, сен, Айнука, рахмет, Айнука. 2 күн болды дедім ба тиктокқа келгеніме? Иә, кеше, кеше. Болды, болды, родной, үйретіп тұрамын, білмеген сұрай бер. Ой, сен тек ұтылып жатсың ғой, берші, өзім ойнайын. Біз екі адам жабылып жатырмық қой, байқадың ба, Ера? Байқадым, байқадым. Қай қаладасың сен, брат? Бауырым, қалжыңдап жатырмын. Негізі Алмас деген мен. Мынау досым ғой. Негізі мен Алмас деген мен. Мен 98-жылғымын, брат. Құрдас екенбіз Жай ғой. қалжыңдап жатырмын. Мынау кәдімгі осы парақша менікі. Маған Алмас деді да, кейін саған таппай қойдым сені. Подписка істедім Иә. да. Мен ғой Алмас. Мамалар мамазек деп еркелетеді.